Assalamu alaikum. Tikelay efirde keşki jañalıklar men Ghani Ödepbayoğlu jäne surd audarmaşı Samal Jantemir. Қазақстан-Қытай қарым-қатынасын одан әрі дамыту жайы бүгін мемлекет басшысының еліміздегі Қытай Халық Республикасының елшісі Чан Ханхуймен кездесуінде сөз болды. Тараптар Қытай басшысының елімізге жасалатын алдағы мемлекеттік сапарына дайындық мәселелері жөнінде де әңгімелесті. Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы достық пен сенімге негізделген серіктестік жылдан жылға нығайып келе жатқанын тоқталды. Чан Ханхуй болса, Қазақстан-Қытай қарым-қатынастары қазір өзінің даму тарихындағы ең жоғары деңгейге көтерілгенін атап өтті. Отношения Казахстана и Китая очень дружественные, близкие, доверительные. И визит премьера Каасяна в Казахстан был очень успешным. Обо всем договорились. И вот идея «Один пояс, один путь» и «Нурлужол», который «Светлый путь», они совпадают между собой. И все, что вот мы делаем, дорогу Западный Китай, Западная Европа, железную дорогу, газовые магистрали, все совпадает. Великий шелковый путь. Стратегия Китая. Казахстан екмелу стратегиясы және Қытай арманы бағдарламасы мақсаты мен мерзімі жағынан ұқсас. Қазақстан мен Қытай тату көршіған емес, стратегиялық серіктес. Біз Қазақстанның ел ішіндегі және өңірдегі тұрақтылықты сақтауға бағытталған ұмтылысын қолдаймыз. Қытай тарапы достық пен екіжақты қарым-қатынастарды жоғары бағалайды. Қоғамның орнықты дамуын қамтамасыз ету үшін бірқатар салада ең төменгі әлеуметтік стандарттар қолданылмақ. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында төменгі палата депутаттары тиісті заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Құжат азаматтардың еңбек және әлеуметтік құқығын қорғауға бағытталған және әлеуметтік салада нормативтік қадамдарды дамытуға құқықтық негіз қалыптастырады. Енді Сенат заң жобасын қабылдаса, ең төменгі әлеуметтік стандарттар бірқатар салада қолданылады. Олар білім беру, денсаулық сақтау, медициналық көмек, әлеуметтік қамсыздандыру, білікті заңгер көмегі, мәдениет және спорт сияқты салалар. Мы минимальными социальными стандартами. Біз ең төменгі әлеуметтік стандарттар арқылы кедейшіліктің деңгейін анықтап отырған жоқпыз. Бұл стандарттар осы аражіктің байланысын реттейді. Әр азаматқа мемлекет айқындап берген көмекті алуға мүмкіндік береді, яғни олардың өмір сүру деңгейін арттырады. Отандық кәсіпорындар өндіріс көлемін арттырып келеді. Мәселен, Атыраудағы мұнай бұрғылау кешендерінің бөлшектерін шығарушы Шигір мұнай сервис кәсіпорны биыл жыл аяғына дейін жететін тапсырыс алып қойған. Кәсіпорын өз өнімдерін Ресей, Түркмения және Біріккен Араб Әмірліктері мен Африка елдеріне экспорттайды. Бұл үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама аясында жүзеге асырылған аймақтағы серпінді жобалардың бірі. Аталған кәсіпорын елімізде алғаш рет отандық бұрғылау кешенін құрастырған болатын. Өндірістік сынақтан сәтті өткен қазақстандық бұрғылау кешені бүгін қолданысқа берілді. Қазір осы өндіріс орталығынан әріптесім Бекен Әли Рахым тікелей байланысқа шығады. Саламатсың ба, Бекен? Сонда осы күнге дейін отандық мұнай-газ компаниялары бұрғылау кешендерін шетелдерден сатып алып келген бе? Ассаламу алейкум, Ғани, қайырлы күн, Астана. Яғни күні бүгінге дейін біздің компаниялар АқШ, Канада, Қытай мен Ресейдің бұрғылау кешендерін қолданып келген болатын. Бірақ бұл экономикалық тұрғыдан қарағанда орасан шығын. Ал Жігер мұнай сервис компаниясының өнімі осы шетелдік қондырғыларға қарағанда 50%-ға арзан және сапасы да ешбір елдікінен кем емес. Ендеше неге отандық өнімге деген сұранысты арттырмасқа? Атап айту керек, осы отандық алғашқы өнімге тапсырыс беруші де Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы. Қазір менің қасымда осы Қазмұнайгаз бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Мақсұт Мәмбетов мырза тұр. Мақсұт Төлеушұлы, бұрғылау кешенінің сапасы көңілдеріңізден шықты ма? Иә, әрине. Бұл бұрғылау қондырғысы алдын ала өндірістік сынақтан өткізілді. Барлық техникалық талаптарға сай, қауіпсіз өндіріске жауап бере алады деп ойлаймын. Қазір бәрі ойдағыдай жақсы, бәрі жақсы қабылданып жатыр. Ендігі уақытта біз осындай қондырғыларды бұрын шетелден алатын болсақ, оған орасан зор шығын шығатын болса, қазір өзіміз елімізде Қазақстанда тұңғыш рет осындай ауыр жүк көтергіштігі ауыр 650 тонналық 7000 метрге дейін жер бұрғылайтын бұл қондырғыны жасап шығарып жатыр. Қалда уақыттарда да біз осындай қондырғыны Жігер мұнай сервис компаниясына әр түрлі жүк көтергіштік қондырғыны тапсырыс береміз деп ойлаймын. Рахмет, еңбектеріңізге жеміс тілейміз.
Kazakistanlık mamandar alğaşkı jobanı jüzege asıruğa 1,5 yıl şamasında uakıt jumsağan. Jalpı mınarasının biyiktigi 51 metrde kuraytın keşen 7000 metr terengdiktegi munay jäne gaz ıngımaların burgılaytın boladı. 650 tonna jük kötüredi. Yağını 2,5 attın küşü var alıp keşen osu tayau gündöri alğaşkı nağız ken alanındağı sınğa tüsetin boladı. Sonduktan da bul kasıborunun bolaşağınan otandık munay gaz kampanyaları da ülken ümit kütüp otur. Бүгінгі Атыраудағы жаңалық осы. Ғани. Рахмет, бізбен Атырау өңірінен тікелей байланысқа шыққан сондағы меншік тілшіміз Бекен Әли Рахым болатын. Жалғастырамыз. 2015-2019 жылдары елде геологиялық барлау жұмыстарына 5 миллиард доллар инвестиция тартылады. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында инвестициялар және даму министрлігі геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Базарбай Нұрабаев мәлімдеді. Үкімет бекіткен 2015-2019 жылдарға арналған жоспарға сай 120 миллиард теңге республикалық бюджеттен бөлінеді. Ал нұрлы жол бағдарламасы аясында ұлттық қордан барлау жұмыстарына 6 миллиард теңге қаралған. Қаржы елдің минералдық шикізат қорын толықтыру, болашағы бар учаскелерді анықтау, алтын, мыс және полиметал кен орындарын іздеу мен геологиялық барлау ісіне жұмсалады. 2015 жылы геологиялық барлауға 12,5 миллиард теңге бөлінді. Оның 6 миллиард теңгесі ұлттық қордан қарастырылып отыр. Сондай-ақ, Жезқазған, Сәтбаев секілді моноқалалар маңына стратегиялық маңызы бар алаңдарды озық технологияларды қолдана отырып, барлау жүргізу үшін 1 миллиард теңгені Қазгеология ұлттық компаниясына бөлдік. Ұлыбританияның зейнетақы жүйесі үлкен өзгеріске ұшырап жатыр. Бір апта бұрын енгізілген жаңа заңда үкімет кеңінен насихаттап жатқанымен бұл тұрғыда қоғамдық пікір екіге бөлінді. Кейбіреулер аталған реформа қариялар үшін зор мүмкіндіктерге жол ашады деп есептесе, басқалары жаңа заң миллиондаған адамды кедейлікке алып келетініне сенімді. 73 жастағы бұрын автобус жүргізуші Норман жекеменшік қорға жинаған зейнетақысын алып жүр. Негізі жаңа заң осындай адамдар тобына бағытталған. Енді мемлекеттік емес зейнетақысы бар кез келген британиялық жинаған барлық ақшасын алып өз қалауы бойынша жұмсай алады. Бұл заң маған мүлде ұнамайды. Әрине, біз тірнектеп жиған зейнетақымызды емін-еркін пайдалануға зор мүмкіндік аламыз. Бір жағынан жинап терген ақшамызды бір сәтте жұмсап тастап, түксіз қалуға да болады. Қазір қарт адамдар жинаған ақшаларын қалай жұмсау керектігін жоспарлап жатыр. Сауалнама қатысқандардың 25% әдемі көлік мініп, немесе мұхитқа сапарға шығуға ниеттенген. Мұндай жоспар британиялық турист компаниялардың қаржысын молайтқалы тұр. Бұдан басқа ас үй бұйымдарын, жиһаз бен сантехника заттарын сататындардың асығы алшысынан түспек. Ал заңға қарсы топ қариялар еңкейген шағында есіл ақшаны оңды-солды шашып, түбінде көк тиынсыз қалып мемлекетке масыл болуы мүмкін деп дабыл қағуда. Адамдарға барлық жиған тергенін бірден шашып тастауға мүмкіндік беру өте ақылсыз қадам деп есептеймін. Зейнеткерлерге ақшасын ақылмен жұмсауға, тіпті пайдалы іске салып, табыс табуға кеңес беретін орталықтар жұмыс істеуі керек. Алайда жаңа заңның игілігін барлық қариялар көре алмайтын түрі бар. Статистика бойынша 1,5 миллион британиялық кедейшілік қамытын киген, ал 1 миллиондай зейнеткер тойып тамақ жемейді. Олар тегін ас беретін орталықтарға барып жүрек жалғайтын көрінеді. Жастардың да болашағы бұлыңғыр. Олардың 20%-ында ешқандай зейнетақы салымы жоқ. Айлығын әрең жеткізіп жүр. Себебі қосымша ақша жинауға қымбатшылық мұрсат бермейді. Ернат Қашқыны, Бела Құдайбергенова, Лондон, Ұлыбритания. Соңғы 9 жылда елімізге Сингапурдан 60 миллион доллардан астам тікелей инвестиция құлды. Екі ел арасындағы сауда айналымы 70 миллион доллардан асқан. Қазақстан Сингапурмен ынтымақтаса отырып, бірінші кезекте IT транспорт және коммуникация инфрақұрылым мен химия өнеркәсібі саласын дамытуды көздейді. Бүгін Астанада өткен бизнес форумға екі елдің ірі компанияларының өкілдері қатысып, әріптестікті одан әрі нығайту мәселесін талқылады. Кәсіпкерлікті өркендету арқылы Қазақстанның экспорттық әлеуетін арттыру мақсатында құрамына 20 мыңнан астам компания кіретін сингапурлық бизнес қауымдастықпен келіссөздер жүргізілуде. Қазақстан әлемдік қауымдастыққа шикізат қорына бай мемлекет ретінде қызықты. Бірақ біз шетелден инвесторларды тартып, отандық кәсіпкерлікті дамыту бағытында жүйелі жұмыс атқарып жатырмыз. Ал бүгінгі форум Сингапур елінің бизнес қауымдастықтарымен тығыз байланыс орнатуға жасалған алғашқы қадам. Осыдан кейін біз Сингапурға барып, Қазақстанға керекті компаниялармен кәсіби тұрғыда келіссөздер жүргіземіз. Оңтүстік Қазақстан облысында қырымғанды безгегін тарататын кенеге қарсы дәрілеу жұмыстары басталды. Ауа райының ыңғайына қарай әр ауданда кестеге сай жүргізілетін залалсыздандыру шаралары екі кезеңге өткізілмек.
Көктемде ветеринар мамандар 1 миллионнан аса ірі қара мен 4,2 миллион бас ұсақ малды және 28 миллион шаршы метр қора қопсына дәріледі. Тамыз айының ортасында бұл жұмыстар қайта жүргізіледі. Ол үшін 80 қолмен дәрі шашатын жабдық пен 20 арнай техника жұмылдырылған. Былтыр кене шаққан 8 адам қырымқанды безгегін жұқтырып, екеуі қайтыс болған. Биыл көктем кеш шыққанмен 172 адамды кене шаққан. Бірақ абырой болғанда ауру жұқтырмаған. Облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің қызметкерлері тексерген 3,5 мың кененің 9-нан қауіпті вирус анықталған. Барлығы Қазығұрт ауданынан табылғандықтан дәрілеу осы ауданнан басталды. 2015-ке өзі 269 миллион осы заласанды жұмыстарына қызмет ақысына бөлінген жергілікті бюджеттерден 220 миллион облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, оған дәрі-дәрмекке сатып алынып, аудан қалаларға, орталықтарына толық жеткізіліп берілді. Сенің дауысың, сенің болашағын осындай ұранмен елдегі азаматтық альянс өкілдері базар аралауға шықты. Мақсат сауда орындарында еңбек етушілерді 26 сәуірге белгіленген сайлау жайлы құлақ қағыс ету. Ұйымдастырушылар 5000 парақша таратып, әркімнің азаматтық борышы жайлы әңгіме қозғап, сайлаушылар арасындағы белсенділікті арттыруға атсалысты. Сатушылар елдегі саяси науқан жайынан хабардар. Акция барысында еріктілермен әңгімелескендер өздерінің азаматтық көзқарасын білдірді. Олар сайлауға су өз азаматтық құқығында пайдалану деп түсінеді. Осы сайлаудың алдында көбісі адамдар осындай базарларда жұмыс істейтін, базарда жүретін, олар көп телевизор қарамай, қалада көп акциялар, сол агитацияны көрмей, олар білмейді сайлау туралы қайда өтетінді, қай участке олар тіркеліп тұрғанды. Содан біздер жинап, осы азаматтық байланыс атынан келіп, адамдарға түсіндіріп отырмыз. Мен 26-сы күні сайлауға барып, өз дауысымды беремін. Еліміздің болашағы үшін, жұртымыз тыныш болсын, сол үшін дауыс беремін. Хабар агенттігі ұйымдастырған жеңіске құрмет шарасы жалғасуда. Біздің павлодарлық тілшілеріміз осы облыстың Шарбақты ауданында тұратын Ұлы Отан соғысының ардагері Ефим Петренконың үйінде болып, қарияға теледидар сыйлады. 3 күн, 3 айдан кейін қарияның туған күні екен. Амандық болса 98-ге толады. Жалғыз тұратын қарт енді ішім пыспайтын болды. Уақытымды теледидар көріп өткіземін деп қуанды. Асыл қарт көлікті әлігінгі дейін өзі басқарады. Жүргізушілік өтілі 60 жылдан асатын Ефим Емельянович дүкенге өзі барып, керек жарағын әкеліп алады. Зайыбы осыдан 5 жыл бұрын өмірден өткен. Жалғыз тұратын ардагерге әлеуметтік қызметкерлер, мектеп оқушылары қарайласып тұрады. Хабар агенттігі ұйымдастырған жеңіске құрмет шарасы аясында алынған теледидарға ардагер балаша қуанды. Праздником вас! Это агентство Хабар. Поздравляем вас с праздником. Спасибо. Ұлы Отан соғысы басталғанда Ефим Петренконың жасы 19-дағын екен. Әскери борышын өтіп, үйіне қайтар шақта соғыс басталады. Жас жігіт қанды қырғынның 4 жылға созылатынын қайдан білген. Соғыс шарасы ауыр болды. Мина жарылып, бір аяғын жұлып әкетті. Қиындыққа мойымаған жауынгерді туған елге деген сағынышы алға жетеледі. Уақыт жүріп, міне 3 күн 3 айдан кейін мен де 98-ге толамын. Әрине қартайған шақта денсаулығым аздап сыр бере бастады. Көңілім алаңдаулы деп тағы айта алмаймын. Қамсыз, қайғысыз өмір сүріп жатырмын. Бәрі жеткілікті менде. Рахмет. Ефим Петренкосында отан қорғауға Шарбақты ауданнан 5000-нан астам жерлестер аттанған. Олардың тең жарымы қайтып оралған жоқ. Қазір ауданда 5 соғыс ардагері ғана қалыпты. Бәріне тиісті құрмет көрсетіліп келеді. Спасибо, бабушкам, за этот, за телевизор. Теледидар сыйлағандарыңа көптен көп рахмет. Қуаныштымын, ризашылығымды білдіремін. Үнемі енді көріп отырамын. Ефим Петренко мерекелік сыйлықпен қатар тағы бір марапатқа ие болды. Жергілікті билік бүгін Ұлы Жеңістің 70 жылдығы мерейтойлық медалін табыстады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Мельницкий, Павлодар облысынан. Жаңалықтардан соң көзқарас бағдарламасы тікелей эфирге шығады. Хабар қонағы мәжіліс депутаты Юрий Тимошенко. Қояр сауалдарыңыз болса, астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласа аласыздар. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көруге болады. Жүздескенше ағайын.